Жастар мемлекеттің басты назарында. Алматыдағы Нұр Отан партиясының филиалында мемлекеттік жастар саясаты туралы заңды түсіндіру мақсатында дөңгелек үстел өтті. Аталмыш заң Қазақстандағы жастар саясатының негізгі міндеттерін анықтайды. Олардың арасында жастардың құқығы мен заңды мүддесін қорғау, жастарды еліміздің әлеуметтік-экономикалық және қоғамдық саяси өміріне тарту көзделген. Сондай-ақ жастарды азаматтыққа тәрбиелеуге және қазақстандық патриотизмді нығайтуға негізделген. Қабылданған заң жастарды әлеуметтендіруді сәтті түрде жүзеге асыру және олардың бар әлеуетін еліміздің бұдан арғы дамуына бағыттау мақсатында тиімді үлгі қалыптастыруға мүмкіндік береді. Біз жуырда елбасы қол қойған мемлекеттік жастар саясат туралы заңды түсіндіру мақсатында жиналып отырмыз. Бұл басқосуға Астанадан парламент мәжілісінің депутаты Бегентаев Мейрам Мұхаммед Рахимұлы және этномәдени орталықтардың өкілдері, жастар ұйымдарының әскери инженерлік институтының жас қызметкерлері, партиямыздың Жас Отан, жастар қанаты белсенділері қатысып отыр.